арқылы өткізіп, біздің балаларымыз оған кішкентай ауылыма арқылы қолын жайып, естейді? Шытырма алады. Да, шытырма алады. Содан кейін ғана баланы жатқызуға болады. Жалпы шытырма деген не үшін орналады, білесіңдер ма? Шыткенде ерте, өскенде ақ. Ақ айтып тұрған шытырма деп, ақ айтып тұрған. Орнына тұрған. Шытырма алған адамды, алған адамды, өскенде өзің барына балаларына көп көрсінде. Дұрыс айтасың, ол ырымда бар. Мені шытырма деп, не үшін жасаймыз, адам, не үшін баланың іші өмір тәтті жақсы оларды кешіп, баланың іші қатып қалмасын, баланың түбектен дәретті дұрыстап шықсын деген мағынада. Кішкентай баланың іші қатып қала береді, мүмкін өкпелері болса білетін шығарсыңдар, иә? Ал мамалары іштерін уқалап жүреді, солай ма? Сондықтан осы рәсімді дұрыстап орындасаңыз, баланың іші ешқандай қатпайды. Кәне балалар, енді шытырма рәсімін орындап жүреді. Алпыс сіңілі.